Балалар, өзіңіз танып сабағымызды бастаймыз. Сабағымызды бастамас бұрын көңіл күйімізді көтеріп алайық. Қанекей, шақта шеңберіне келеміз. Бір-бірімізге жақсы тілектерімізді және бүгінгі күнге жақсы көңіл күй тілейміз. Сәлем деймін достарға, сәлем деймін баршаға, сәтті болсын бүгінгі күн, жалықпаймыз сабақта, оқимыз да жазамыз, білім нәрін таратқан, ұстаздар ұяладың. Өте жақсы. Отыра қойыңыз. Тоқтап отырамыз. Бөлінген бірінші топқа, екінші және үшінші топтарға отырамыз. Балалар, біз сабақта оқыту керекпіз. Тәртіп сақтап отыру керекпіз, иә? Енді біздің ережемізді есімізге түсірейікші. Қане кім айтады? Аяна. Тәртіп, талап, тыныштық, тазалық, татулық. Өте жақсы балалар. Ережені есіңізге түсірді Аяна. Иә, балалар? Енді сабақта балалар тәртіпті сақтап, иә, тыныштықпен, тазалықты сақтап, бір-бірімізбен тату болып сабағымызды жүргіземіз. Балалар, барлығымыз тақтаға қарайықшы балалар. Тақтада тағы бейне көрсетілімді тамашалайық, иә? Қанекей бәріміз қараймыз. Жақсы. Ал балалар, бейне көрсетілімде неге туралы көрсетілді балалар? Қане кім айтады? Сәбина. Жер тайғанақ болды. Әжей тәй құлап қалды. Бала келіп әжейді тұрғызды. Әжей, не істеді? Әжей рахмет. Рахмет, мінекей балалар, өте жақсы. Ендеше балалар, бүгінгі біздің тақырыбымыз балалар, алғыс айту, игілік сыйлау. Балалар, біздің оқулығымызда бізге мақал берілген екен. Сол мақалды қазір мазмұнын түсінейікші балалар. Алтын алма, алғыс ал, алғыс деген иесі дейді балалар. Осы мақалды қалай түсінеміз? Кім айтады? Қалай түсінеміз? Жанбике. Айтады. Қалай түсінеміз? Адам жақсылық істесе, ол алғыс алады. Жақсы, өте жақсы. Адам жақсы істесе, алғыс алады дейді балалар. Өте жақсы. Алғыс ол балалар. Адамның адамға жасаған жақсылығы, көмегі үшін ризашылығын білдіруі. Сондай-ақ балалар, оның ойы мен іс-әрекетіне жасаған істеріне жоғары баға беруі. Адам алғыс алғанда қуанады балалар. Сондықтан алтын алма, алғыс ал дейді балалар. Алтын деген балалар бағалы зат болғанымен, ол жай ғана зат балалар. Ал алғыс болса, ол жақсы тілек балалар. Жақсы тілекті бізге айтқанда, біз қуанамыз, иә балалар. Көңіліміз жадырайды, жақсы сезіне боламыз, иә балалар. Сондықтан біз әрқашан алғыс айтып жүруіміз керек екен балалар. Және де жақсы алғыстарды алуға тырысу керек екенбіз. Мысалы, автобуста әңгімесін үйде үлкендердің көмегімен қарап шығыңдар деп айтылған болатын, иә балалар. Енді осы әңгімені жақсы түсініп келген балаларға түсініп келді. Жақсы барлығын түсініп келген сияқтымыз, иә балалар. Енді осы тапсырмада конверттің ішінде сұрақтар бар балалар. Осы сұрақтарға жақсылап жауап беріп көрейікші. Сендер үйден жақсы түсініп келген болсаңдар, осы сұрақтарға өте жақсы жауап бересіңдер. Ал сұрақтарға жауап берейік. Автобусқа кімдер мінді? Аяна, қолыңыз көтеріп жауап беріңіз.
Qanday so'zlar aytibdi? Balalari. Balalari. Rahmet. Sizlarga rahmet. Rahmet. Жақсы, sizlar aytib o'tiradi. Balalar, sizlar sonda so'zlarni bilasizlarmi? Ko'pirde qo'ldanasizlarmi? Yaxshi. Qanday odam aqlga bo'line oladi? Жақсы. Жақсылық жасаған адам алғысқа бөленеді дейді бала. Жақсы. Балалар, өздеріне алғыс алғанда сендер қандай сезімде боласыңдар? Жақсы сезімде. Қуанамыз, иә балалар? Жақсы. Жарайсыңдар. Қазір мен сендерге 3 топқа тапсырма беремін. Жағдаяттарды шешу. Осы жағдаяттарды пайдалана отырып балалар, біз көрініс көрсетеміз. Бірінші топқа бөлінетін жағдайы сабаққа кешігіп келген оқушы мен мұғалім арасындағы әңгімеден үзінді жасайды. Екінші топқа берілетін жағдайы тұтынушы мен сатушының дүкендегі сыпайы қарым-қатынасы. Үшінші топқа берілетін жағдайы емханаға келген дәрігер мен науқас арасындағы диалог. 3 топ. Енді осы жағдаятты шешеміз. Қай топта шығып, көріністі көрсете береміз. Ал бірінші топ дайынке. Келе қойды. Сабина мен Аяна. Сабина кімсіз? Мұғалім. Аяна. Ал, көрейік балалар. Кіруге рұқсат па мұғалім? Рұқсат. Сен мұғалім. Жақсы. Жарайсыңдар. Келесі топ қайталап дайын. Екінші топ дайын. Қаздармен кім шығады? Нұрали шығады. Ал. Көрсіздерді маған нармен ірімшік керек еді. Рахмет. Ас болсын. Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Жақсы. Өте жақсы болады енді. Жағдайы өте жақсы. Үшінші топ. Келе қойды. Дәрігер мен емделуші. Ал, врачтар. Даусың шығарамыз? Басым менің ауылда. Бойынан басқасы сізге тиісті дәрі-дәрмектің тізімін әскерем. Көп рахмет сізге, елбасы сау бол. Сізге де сау болыңыз. Жақсы. Отыра қойды. Жақсы. Балалар, 3 топтың балалары жағдаятты қалай шешті болады? Бағалайыншы. Бас бармағымызбен бағалаймыз. Қалай? Өте жақсы. Бас бармақпен бағалаймыз. Өте жақсы. Бас бармақпен. Өте жақсы. Шешіпті. Жақсы жарайсыңдар. Балалар көрінген ма? Жақсы. Жылы сөздер біздің не істейді болады? Көңілімізді не істейді екен? Жадыратады екен, иә балалар? Қуантады екен. Өте жақсы. Балалар, мектебімізге қонақтар келді. Қонақтар сендерге сыйлықтар беріп жіберіпті. Бұл сыйлықтарды алу үшін біз тапсырмаларды орындау керек екенбіз. Енді бұл шаруалар балалар. Рахметке, алғысқа лайық адамдардың аттары жазылған екен. Соны оқып бәріміз алғыс айтамыз. Маңыздысы балалар алғыс айта білу. Бірінші топқа жауап беріңіз. Алыңыз.
Жақсы. Аяна. Жақсы. Нұрдәулет. Жарайсыңдар. Раяна. Жарайсың, өте жақсы. Нұрдәулет. Нұрали. Жақсы. Ақжан. Жарайсың, өте жақсы. Алия. Жақсы. Жәнбике. Саян. Жақсы, жарайсыңдар болады. Сендер жағдай алғысты қалай болады? Жақсы айттық па? Жақсы болады. Алғыс айта берген, енді бала өзіміз балдашан түстер бойынша бағалап шығайықшы бала. Өте жақсы болады. Өте жақсы алғыс айтқысы болады. Жақсы, жарайсыңдар бала. Біз алғысқа алдық. Сіздерге алғысымызды айтып жатыр. Енді алғысымызды сурет арқылы білейікші. Бірінші топ ата-анаға рахмет айтып сурет саламыз. Екінші топ отанға рахмет айтамыз. Үшінші топ жер анаға рахмет айтып сурет саламыз. Суретіміз салып болғаннан кейін балалар неге ана ризашылығымызды білдіріп салды және не салды соны айтып береміз. Ал кірсеңіз суреттерімізге. Суреттерімізге кірсеңіз. Жақсы. Жақсы. Суреттер саламыз. Суреттерімізді саламыз. Жақсы. Суреттеріміз дайын болды ма? Ал Сабина келіп Сабина суретін аяқтапты. Бізге кімге салғанын айтып бермекші. Тыңдаймыз. Жарайсың, отыра ғой. Келесі, қағын суретін аяқтады. Алия айтып келіп. Ал Сабина, кім жағдап салды? Жарайсың жер анаға айтып салып жүретін жақсы. Саян айтады. Ал Саян жер анаға айтсын. Жақсы. Сен кімге рахмет айтасың? Жер анаға. Жақсы отырады. Тағы не? Ақжан келді. Ақжан келді. Ақжан келді. Жақсы, жарайсың, отыра қой. Жақсы балалар. Балалар енді барлығымыз өте жақсы салып тұр.
оң шашу арқылы бағалапсаңшы бала өзіңізді. Жақсы, жарайсыздар балалар. Сабағымызды қорытындылап жіберейік. Тақтаға қарайықшы балалар. Тақтада біз неге суретті көріп тұрмыз? Ағашта не жетіспейді? Жетіспейді. Ендеше балалар, біз сендермен сиқырлы себет ойын ойнаймыз. Себеттің ішінде балалар жапырақтар бар. Сол жапырақтарда тапсырмаларды орындап, біз ағашқа жапырақтарын жапсырамыз. Сөздерін оқы. Спайы бол деген. Сәбина келу. Осымен сабағымыз да аяқталып қалды. Енді бүгінгі сабақта өте жақсы түсінсек, жасыл алманы, жартылай көмек керек десеңдер, сары алманы, ал ештеңе түсінбеді бүгінгі сабақта десеңдер, қызыл алманы алып, біз білім ағашына келіп жапсырамыз. Ал қанекей,